Мен Тілебергенов Есенгел Дарасханұлы 1948 жылы туғанмын. Менің Тамшықорына келіп отырған себебім Тілебергенов ұлым Тілебергенов дәуірдің жағдайымен келіп отырмын. Ол 1977 жылы туған, 4 үйленген, 4 баласы бар. Жоғары білімді азамат. Ол 5-ші күні қаңтардың 5-ші күні бейбіт демонстрацияға площадьқа барады. Сол жерде 15-20 минуттың ішінде жарақат алады. Себебі оқ тиіп көмек сұрап жатқан балаға көмектесем деп сүйреп келе жатқанда астына граната түсіп жарылады. Сол гранатаның жарығынан бір жұмыртқасын езіп кетеді де бір үлкен тесік алады артқы жағынан. Соның кейін оны есінен айырып қалады, есінен танып. Сол кезде оны жолдастары ма басқа адамдарым айтып 12-ші больницаға апарады, 12-ші больницада операция жасайды. 12-ші больницада операция жасалып, сол жерде жатқан жерінен 8-ші күні түнде беттерінде маскасы бар 5-6 адам келіп, ұрып соғып, тепкілеп автозаққа 10 адам сиятын автозақтың ішіне 20 ма 25 адам ба бірақ тиіп алып барды дейді. СИЗО-ға кіргізіп апарып. Сол жерде 2 күн бетонның үстінде жаттық дейді. Бас көтертпейді. Сабайды, тепкілейді дейді. Не су, не тамақ, не жатын орын берген жоқ дейді. Туалетке де жіберген жоқ дейді. Асымызға жібердік дейді. Бұл масқара, сұмдық қой енді. Бұндай фашистерді бұны істемеген. Содан біз оны 8-9 күні жоғалттық таппай, бармаған роботымыз, бармаған жеріміз жоқ, табылмағаннан кейін адвокат жалдадық. Адвокатымыз оны 14 күні тапты. СИВА-17-тан. Сонан кейін сол СИВА-17-ға барып, біліп, тамаға апарып жүрдік. Кездесуге бермейді. Мен прокуратурадан прокуратураға барып жүріп, кездесуге рұқсат алдым. Сол ең ақыры сол қаңтардың аяғына таман кездестірді 25-ші қаңтар күні. Балам екеумізді телефон арқылы стеклоның ар жағынан сөйлестік. Балам айтады, айтым, сіз ештемені бұл жерде айтпаңыз, бәрі жазулы тыңдап отыр. Кейін не істейсіз деп. Кейін соның кейін баламды айтып шығарып алдық. Подписка менен шығарып берді сотқа дейін. Подпискамен шыққаннан кейін ол баланы біз өз әзір жүрді. Ана құйымшағы сынған, одан кейін біз ол түні бойы ұйықтай алмайды. Оянып кетіп отырады. Әбден психологический истощение дейді ғой орыстар. Сондай болған. Оны апарып платный неден больницалардан түгел анализдерін тапсырып қаратып жүрміз. Ол баланың рентгенге мұртыға түсірдік, сүйектері аман, бірақ денесіндегі арғы ішкі құрылыстарында гематомалар бар. Жағдайы әлі жақсы емес, денсаулығы дұрыс емес. Күні бойы жатып, екі жақ жамбасында жатады, тігінен отыра алмайды. Ана құйымшаға, сынған құйымшаға отырғызбайды. Денсаулығы дұрыс емес енді әлі. Бұған тағылған айыбы 272 статьяның екінші тармағы менен 5 жылға дейінгі бас бостандығынан айырылу. Менің ұлымның ешқандай өз жерде істеген, ол не ешнәрсені шаққан жоқ, не бүлдірген жоқ, не өртеген жоқ, қолында қаруы жоқ, мұның бәрі ешқандай кінәсі жоқ. Қайта бұл өз жерде өзі потерпевші жоқ болды, жараланып қалды. Барғаны площадьқа сол жерде өзінің айтысына қарағанда 15-20 минуттың ішінде болды дейді. Мұның өзінің 4 баласы бар. 4 баласының 3-ші баласы мүгедек. Сол жанұяны асыраушы өзі. Енді бұл осындай жағдайға сұрағалы келіншек жұмыс істеп жүр. Менің ойым мұнда келіп отырған себебім осы ұлымның ешқандай кінәсі жоқ,
осыны ақталып шығуына осы тамшы қоры көмек берсе екен деп отырмын.